Саламатсыздар ма, қымбатты оқушылар? Онлайн сабағымызды бастаймыз. Қадырлы оқушылар, сіздерге ерекше көтеріңкі көңіл күй арнай отырып, бүгінгі онлайн сабағымызды бастаймыз. Оқушылар, біздің сабағымыздың тақырыбы «Елдің болашағы жастардың қолында» деп аталады. Бұл ұранды сөздерінің авторы өздеріңізге белгілі тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Қазақ тілінен болып жатқан бүгінгі сабағымыздың мақсаты ауызша мәтіндер құрауда сөз ішіндегі және сөз аралығындағы ілгерінді, кейінді және тоғыспалы ықпал заңдылықтарын ескеріп айту. Осы мақсаттан мынадай бағалау критерий келіп шығады. Ауызша мәтіндер құрауда үндестік заңын ескереміз. Мәтін барысында бұл үндестігін негізге аламыз. Ауызекі сөйлеуде ықпал түрлерін білетін боламыз. Қымбатты оқушылар, мәтінді мұқият тыңдаймыз. Елдің болашағы жастардың қолында. Еліміздің болашақ көшбасшылары бүгінгі студенттер мен мектеп оқушылары Қазақстанның ірге тасына қалаған әрбір кірпішін білуге тиіс. Сіздердің, бүгінгі жастардың ерекше ұрпақ екендеріңізді қайталаудан мен жалықпаймын. Сіздер тәуелсіз Қазақстанда өмірге келдіңіздер және сонда ер жетіп келесіздер. Сіздердің жастық шақтарыңыз біздің еліміздің көтерілу, гүлдену мезгілі. Сіздер осы жетістіктермен табысқа жете беру рухын бойларыңызға сіңіргенсіздер. Атап айтқанда, біздің еліміздің тағдыры сіздердің тағдырларыңызбен айқындалады. Оқушылар, мәтінді мұқият тыңдаған болсақ, сол мәтін бойынша келесі тапсырмаларға көшеміз. Оқулықтағы төртінші тапсырмаға назар аударамыз оқушылар, ол слайдта да көрініп тұр. Сөйлемдердегі кейбір сөздер қате жазылған оқушылар. Қате жазылған сөздерді дұрыс нұсқасында жазып, қосымшаны талапқа сай жалғаймыз. Және неге осы қосымшаны таңдағаныңызды бізге ауызша ескертіп айтасыз. Демек оқушылар, үндестік заңын есіңізге түсіріп, төртінші тапсырмада берілген қате жазылған сөздерді дұрыс түрінде жазып шығады екенбіз. Үндестік заңы егер естеріңізде болса, екі түрге бөлінетін еді оқушылар. Оның алғашқы түрі бон үндестігі деп аталса, кейінгі түрі дыбыс үндестігі деп аталады. Бұл заңдылықпен біз төменгі сыныптарда танысқанбыз, сонда да естеріңізге түсіре кетейік. Бон үндестігі дегеніміз сөз ішіндегі дауысты дыбыстардың бір келкі, бірыңғай, жуан, не жіңішке болып үндесуін айтсақ, дыбыс үндестігі дегеніміз сөз ішіндегі қатар тұрған дыбыстардың бір-біріне әсер етуі және үндесуі болып саналады. Ал оқушылар, демек, төртінші тапсырманы орындауда сізге сәттілік тілейміз. Сөздерді дұрыс жазып, бізге жібересіздер деген үміттеміз. Сонымен оқушылар, келесі тапсырмаға көшеміз. Алдарыңызда кесте берілген, демек, бұл кестеге байланыста сөздерді тиісті бағанға орналастыруымыз қажет. Бірінші тапсырмамызда бұл үндестігіне негізделетін болса, қымбатты оқушылар, мына тапсырмада дыбыс үндестігін есімізге түсіреміз. Ескерте кетейік, назарларыңызға тағы бір рет ұсынып отырайық. Дыбыс үндестігі дегеніміз сөз ішіндегі немесе түбір мен қосымшаның арасындағы
Сондай-ақ сөз бен сөздің аралығындағы қатар тұрған дыбыстардың бір-біріне әсер етіп, үндесіп, үйлесіп айтылуы. Ілгерінді ықпал дегеніміз қатар тұрған екі дыбыстың алғашқысы соңғысына әсер етіп, соңғысын өзгертуі. Кейінді ықпал дегеніміз көршілес тұрған екі дыбыстың соңғысы алғашқысына әсер етіп, соңғысын өзгеруіне ықпал етуі. Ал тоғыспал ықпал дегеніміз әрі бірінші тұрған дыбыс, әрі соңғы дыбыс екеуі де бір-біріне әсер етеді де, екеуі де басқа бір дыбысқа өзгеріп кетуі мүмкін. Демек оқушылар, осы заңдылықты тағы бір есімізге түсіре келе, мына төмендегі сөздер қайсы ықпалға тиесілі екен, соны бір-бір ойланып, тиісті бағанға орналастырамыз. Бұл сөздер төмендегілер: байлығымыз, бірлігі, тарихта, жетпес, 550, ұлттар. Демек оқушылар, жоғарыда біз айтып өткен заңдылықты ескере келе, соны басшылыққа ала отырып, мына сөздерді тиісті бағанға орналастырамыз. Бұл тапсырманы орындауда да барлық оқушылар ойдағыдай, ережеге сай, талапқа сай орындайды деген үміттейміз. Оқушылар, сіздерге тағы қосымша мынадай тапсырма бермекшіміз. Елбасымыз, тұңғыш президентіміз, ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Қазақстан халқына жолдаулары туралы не білесіз? Бұл жолдаулардың маңызы қандай? Және оның басты мақсаты неде? Осындай сұрақтарға ойдағыдай жауап бересіз деген үмітте сіздерге үй тапсырмасын назарларыңызға ұсынбақшымыз. Қымбатты оқушылар, үйге тапсырма төмендегіше. Жоғарыда берілген, үшінші тапсырмада берілген мәтінді ол тапсырма оқулықтарыңызда бар. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жастарға арнаған ұранды сөзіне қатысты тапсырма бұл тапсырма. Демек, сол мәтінді тағы бір рет өзіңіз мұқият оқып, онымен жақсылап танысып, бөліктерге бөліп, әр қайсы бөлікке тиісті тақырып қоюыңыз шарт. Қандай бөліктерге бөлуге болады? Оқушылар, кіріспе бөлімге бөлеміз, негізгі бөлім және қорытынды бөлім. Бұндай тапсырманы егер естеріңізде болса, біз бұдан алдыңғы сабақтарда да орындағанбыз. Демек, үйге тапсырма мәтінді бөліктерге бөліп, тақырып қояды екенбіз. Ал оқушылар, үйге тапсырма түсінікті болған болса, онда бізге бүгінгі алған сабағымыздың әсерімен қайсы тапсырманы орындай білдік, қай тапсырмада шамалы біраз бізде қиындық туды, не болмаса қайсы ережелер есімізден шығайын депті. Осы туралы өздеріңіздің пікірлеріңізді бізге мына көріп отырған кері байланыс парақшасына жазып жіберулеріңізді сұраймыз. Оқушылар, сонымен онлайн сабағындағы алғашқы бірінші сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға үлкен рахмет. Тапсырмаларды ойдағыдай орындайды деген үміттеміз. Келесі сабақта кездескенше сау саламатта болыңыздар. Назарларыңызға рахмет!